Aşağı aspanda kuglar tuğumuz var. Aybında yer tamamımız var. Bağdalar anılarımız var. Elbette Tunç Prezidentimiz Nursultan Nazarbayev. Қазақстан Республикасы біздің туған жеріміз, туған еліміз. Оны басқаша қалай атаймыз? Ұлы отан! Біз қандай республикада тұрамыз? Қазақстан Республикасы! Қазақстан қандай республика? Егеменді, тәуелсіз, тұғырлы, баянды, кемел, құқықты, еңселі, мемлекет. Отан елдің анасы, отан елдің бесі, отан отандас, отан дегеніміз адамның туып өскен жері, туған туысқандармен, жақындармен бірге тұратын ата мекен. Біздің отанымыз Қазақстан Республикасының жері өте кең, үлкен көлдер, өзендер бар. Отаным менің кең байтақ, әрі абай, онда әртүрлі халықтар тұрады. Олар бір-біріне тату дос. Отанды да ата мекен деп атаймыз. Өйткені оны мекен еткен бабамыз бен атамыз. Отан дейміз от жаққан жерімізді. Отан дейміз өсірген елімізді. Отан дейміз туған жер ата мекен. Биік тау, орман, туғай, көлімізді. Отан дейміз кең байтақ астананы. Расыл жаяу жаңа жау жас қаланың. Отанның шетіде жоқ, шегіде жоқ. Ол бірақ өз үйінен басталады. Еліміз тыңыз, халқымыз аман болсын. Жер бетінде ақ қаралысымен келісім орнасын. Еліміздің болашағы жарқын болсын. Менің жерім, туған жерім Қазақстан. Халқына болған қадірлі алашқа сыйлап азаттың. Ерім бар ерен ел тұтқан бағына туған қазақтың. Үмітін елдің ақтаған, іргесін жердің сақтаған. Өзіндей қайсар ұлы бар қазағым мен аймақтанам. Өзіңмен сәуле құйып күн, сөзіңмен елді ұйыттың. Қырандай қанат қақтың да, шыңына жеттің биіктің. Бұлытын сырып мұнардың, қазақты төрге шығардың. Алдына шықтың жарқырап, әлемді көшбасшылардың. Есілдің екі жағасы, өзіңнің ақ пен қарасы. Өзіңе мәңгі қарызда, қазақтың әрбір баласы. Тарихтың көшін ұстаған, дарабозардың дарасы. Елімнің асқар қағасы. Тарихтың көшін ұстаған, қазаққа қамқор қайраткер. Елімнің асқар қағасы. Кетті ау беделің, тұлғасы талдай кемелің. Арқаға айдай қаласа, төбемді көкке теңедің. Еліңнің ертең күні үшін таппадың көкте бір тыным. Арманнан туған астананың байтағы түркі жұртының. Есілдің екі жағасы, көзімнің ақ пен қарасы. Өзіңе мәңгі қарыздар, қазақтың әрбір баласы. Тарихтың көшін ұстаған, дарабоздардың дарасы. Елімнің асқар ағасы. Тарихтың көшін ұстаған, қазаққа қамқор қайраткер. Елімнің асқар ағасы.